өзіме де айтып, альхамдулилля, шамалы жеңілдік сезіндім. Жаңа намаз оқып, Аллахтан дұға қылдым, жыладым, альхамдулилля, прям облегчение бар. Бірақ сонда да андай бір кішкене настроение жоқ ше. И бұдан түсінетініміз, это жизнь. Бұл өмірде солай болады. Адам қуанады, кейде мұңаяды. Осындай нәрсе. Прям бәрінде шексіз бақытты в шоколаде деген нәрсе болмайды. Олар алма-кезек өмірде ақ баласа болады, мынандай қара болмаса да енді темный баласа болады. И олар алмасып жүреді. Дәл осылай. Біз білеміз ғой, енді соны расымен де түсініп қабылдауымыз маңызды. Так, парфюм. Алхамдулилля. Алхамдулилля. Жалпы адамда мақсаты болса, мақсат болса, расымен де адам не істейді? Соған бет алды, кәдімгідей еш нәрсеге қайтпастан әрекет етеді ше. Әрекеттің түбі берекет болады, иншалла. Баста қиын болады, неше түрлі жағдай болады, Ол мысалға білім алу, оқу, отбасылық өмір, бала тәрбиелеу, кез келген өмірлік сферамызда қиындықтар болады. Сол арқылы біз тәжірибе жинаймыз. Сосын жаңағыдай кейбір қиындықтар бірақ құндылықты анықтауға көмектеседі. Мысалға бір нәрсені қаладың, бірақ соның жолда, сол жолда саған түрлі бір қиындықтар, сәтсіздіктер болады да. Егер сен соларға мойымастан жылжи беретін болсаң, онда сол бір іс сенікі, ол сенің мақсатың. Ал егер сол бір жолда мақсатта, сенің ойыңдағы мақсат шаруа, іс, білмеймін енді проекті, бір қиындықтар болды, и сен сразу сылқ ете қалып уже қойшы десең, онда ол сенікі емес. Себебі адам қалаған нәрсесін жасайды бәрібір де, еш нәрсеге қарамастан.
шаш